Халқымыз ежелден қойдың құйрық майын түрлі мақсатқа қолданған. Жаңа туған сәбиді майлап, босанған аналарға ішкізген. Алайда кейінгі кезде құрамында холестерин бар деп құйрық майда қолданушылар азайып кетті. Көпшілігі өсімдік майын тұтынады, ал медицинада құйрық майдың пайдасы ұшан теңіз екен. Сіздермен бірге дертке дау арнасы. Құрметті оқырман, осы айдың соңына дейін 100 мың оқырманға жетуге ат салушыларыңызды сұраймыз. Ол үшін арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіз. Сіздің оп-оңай, болмашы ғана әрекетіңіз бізді шабыттандырады. Тұрғындарды дұрыс тамақтануға үйретіп жүрген дәрігер құйрық майдың пайдасы өте көп екенін айтады. Майдың құрамында адам ағзасына қажетті дәрумендер мен минералдар тұнып тұр. Құйрық қанша майлы болса да, ас қорыту жүйесіне өте жеңіл сіңіріледі. Майдың құрамында пайдалы А мен қышқылдары, В тобының және А, Е, яғни дәрумендердің өте көп түрі бар. Цинк, селен, фосфор, магний, яғни ағзаға қажетті көптеген минералдарға өте бай дейді дәрігер. Құйрық қанша майлы болса да, ас қорыту жүйесіне өте жеңіл сіңіріледі. Құйрық майдан адам ағзасына жақсы әсер беретін холестеринді алуға болады. Мәселен, өсімдік майының кейбір түрін жоғары температурада қыздыруға болмайды. Ал құйрық май мен іш майды жоғары температурада қыздырсақ та құрамын өзгертпейді. Яғни қайнатып, қуырып, қақтап, тіпті шикілей тұтынсақ та майдың табиғи құрамы бұзылмайды. Құйрық май қаныққан және қанықпаған қышқылдардың табиғи көзі. Ағзадағы гормондар майлардан түзіледі. Егер құйрық майды көбірек жейтін болсақ, гормондар синтезделеді. Құйрық майдан бөлінген холестерин жаңа гормондардың бөлінуіне тікелей септігін тигізеді. Ерлердің жыныстық белсенділігін арттырса, әйелдердегі бедеулікке емдеді. Олжалға Сманова. Құйрық майды көбірек жейтін болсақ, гормондар синтезделеді. Дәрігердің айтуынша, май асқазан ішек жолдарының қызметін жақсартады, өтті сұйылтып, оның жақсы бөлінуіне септігін тигізеді екен. Ем болсын, видеоны жақындарыңызбен және достарыңызбен бөлісіңіз. Келесі видеода кездескенше сау саламатта болайық. Ауырмаңыздар, дендеріңіз сау болсын. Сіздермен бірге дертке дау арнасы.